Сіз бізді өлімнен кейін не күтіп тұрғанын білесіз бе? Бұл адам жәннатқа түскісі келді, бірақ оның алдында оған тозақтың 7 айналымынан өтуге тура келеді. Сіздермен бірге әдеттегідей қысқа нұсқа каналы. Бүгін мен сіздерге «С богами два мира» фильміне шолу жасаймын. Ким Джахон өрт сөндіруші болып жұмыс жасайды. Ол жалынға оранған зәулім ғимараттан кішкентай қызды құтқарады. Бірақ оның қауіпсіздік арқаны өртеніп үзіліп кетеді. Адам баламен бірге үлкен биіктіктен жерге құлайды. Осы сәтте Джахонның бүкіл өмірі көз алдында бейнеленді. Алайда ер адам көзін ашып, өзінің де баланың да тірі екендігін көрді. Ол құтқарылған қызды ата-анасының қалай құшақтап жатқандығын көріп, оның атын білу үшін қасына жақындайды. Бірақ жауап орнына ол біреудің қайта-қайта өзінің атын қайталап жатқандығын естиді. Артына бұрылған Джахон қап-қара болып киініп алған қыз бен жігітті көреді. Bir түрлі шоп қорықпай төбеден түсіп жатқан өрт қалдықтарының астында тұр еді. Бейтаныс адамдар Джахонның қасына келеді. Қыз жүзінде күлкімен. Ким Джахон 2017 жылы 28 сәуірде дәл кесте бойынша белгіленген уақытта қайтыс болғандығын хабарлайды. Қара киімдегі құпия адамдар жігітті Парангон, яғни таңдаулы адам деп атайды. Ал өздерін жер асты әлемінің қорғаушылары Хевен Мак және Ли Док Чун деп таныстырады. Джахон мұның барлығы бір ойын екендігіне сенгісі-ақ келеді. Алайда өкінішке орай ол жерде жатқан өз денесін және де оны тірілтуге тырысып жатқан өрт сөндірушілерді көріп тұр. Адам бұл шынымен де соңы екендігін түсінеді. Осы сәтте кейіпкеріміздің артынан портал ашылып, оны өзіне тартып алды. Жер асты әлемінің қақпасының алдында оларға үшінші күзетші Ганрим қосылады. Bir топ адам бөлініп кейіпкерімізді алға жіберді. Жанып тұрған отты жазу оның таңдаулы жанының мәртебесін растайды. Күзетшілермен бірге ол қақпадан өтіп тозаққа түседі. Мұнда ол 7 айыпқа сотта жауап беруі керек. Олардың қатарына сатқындық, қатыгездік, құрметсіздік, кісі өлтіру, жалқаулық, жала жабу және намыссыздық кіретін. Алғашқы сотта Джахон кісі өлімінде айыпталады. Жігіттің аяғының астында нағыз тозақтың тұңғиығы ашылады. Онда кінәлі жандардың үмітсіз айғайлары естілуде. Сәлден кейін Джахон да олардың қатарына қосылуы мүмкін. Негізінде бірде ол әріптесін жанып тұрған отта тастап кеткен еді. Бұл оның қылмысының тікелей дәлелі. Алайда Ганрим кейіпкеріміздің адвокаты болып судьяға бар шындықты ашады. Джахон шынымен де солай жасады, бірақ әріптесі тастың астында қалып кеткен болатын. Ал жанып жатқан ғимараттың ішінде әлі де тірі адамдар болды. Оларды да құтқару керек еді. Джахон досын құтқару үшін қайтып келмек болды. Алайда осы сәтте ғимарат жарылып, жігіт досын құтқарып үлгермеді. Алайда сол күнгі өрттен ол 8 адамды тірі алып шыққан болатын. Іс-әрекет айнасы мұның барлығының шындық екендігін көрсетеді. Осылайша өлім құдайы Джахонды айыпсыз деп табады. Парагон күзетшілермен бірге жалқаулық өзені арқылы екінші сот отырысына қарай беттейді. Жолда Ганрим өрт сөндірушіге ешбір жағдайда жалқаулық құдайымен араласпауға кеңес берді. Сот отырысында кейіпкеріміздің ауыр өмірінің шындығы ашылады. Джахон өрт сөндіруші болып жұмыс істеді, көкөністерді жеткізді, саунада еден жуды, даяшы және такси жүргізушісі болды. Онымен қоймай ол тіпті жануарларға да көмектесті. Жалқаулық құдайы одан мұның барлығын не үшін істегендігін сұрайды, ал ол болса барлығы ақша үшін деп жауап береді. Осы сәтте судьяның ойы өзгереді. Ол оның құдайы ақша деп санайды және де айыпты деп үкім шығаруға дайындалады. Ганрим мен Хевен Мак суға секіреді және де үлкен сарқырамаға қарай жүзіп бара жатқан Джахонды ұстап тұрып, кейіпкеріміздің шынымен де ақша үшін жұмыс жасағандығын, алайда ол барлық тапқан ақшасын ауру анасы мен інісіне жіберіп тұрғандығын дәлелдейді. Іс-әрекет айнасы барлығының солай екенін растады. Содан кейін жалқаулық құдайы Джахонды ақтап айыпсыз деп табады.
Біздің кейіпкеріміз күзетшілермен бірге пышақтар орманы арқылы жала сотына бара жатыр. Мұнда ол өмірінде айтқан барлық өтіріктері үшін сотталады. Күзетшілер жер асты әлемінің патшасы Юмра оларға 100 жылдан кейін 49 жанның қайта туылуына көмектесетін болса, олардың өздері де осындай мүмкіндікке ие болады деп уәде бергенін мойындайды. Жахон олардың 48-шісі болатын. Топ жолдың қалған бөлігін ағынды жағалай ағып жатқан су арқылы қайықпен өтеді. Күтпеген жерден қайықты олардың көзін жойғысы келетін тозақтың құбыжықтары қуалай бастайды. Мұның барлығына тірілер әлемінде қалған кекшіл рух кінәлі. Жахонның туыстарының бірі қатты ашуланып өлген және де кек алу үшін жер бетінде қалған болуы мүмкін. Ганрим осы кекшіл рухты тірілер әлемінен іздеу үшін жерге келді. Ол Жахонның үйіне барып, оның інісі Сухонгтың қайтыс болғанын біледі. Зұлым рух күзетшілерден жасырынып ұшып кетеді. Ганрим оның ізінен түсті, алайда ұстай алмады. Осыдан кейін күзетші жігіт қызмет еткен әскери бөлімге келіп, оның 3 күн бұрын қашып кеткенін естиді. Осы уақытта Жахон 3-ші сот отырысын бастайды. Ол өтірік айтты деп айыпталуда. Кейіпкеріміз қызмет барысында қайтыс болған өрт сөндірушінің қызына оның әкесінің атынан 98-ге жуық хат жазып, оған міндетті түрде ораламын деп уәде берген екен. Мұны естіген Хевен Маг адамның ақталып шығатынына сенімін жоғалтады, сондықтан да Ганримнен көмек сұрады. Ганрим Докчунның денесі арқылы байланысқа шығып, сотталушының бейшара қызды ғана емес, тіпті өз анасында 15 жылдан бері алдап келгендігін мойындайды. Ол осы уақыт бойы анасына өзінде шын мәнінде жоқ болған әйелі мен ұлы және де өзінің бақытты өмірі туралы хаттар жіберген. Өтірік айту жаман нәрсе, бірақ бұл хаттар анаға күш беріп, ауыр ауруын жеңіп шығуға көмектесті. Ал бейшара қызға келетін болсақ, бір жағынан хаттар оған жалған үміт сыйлады, бірақ екінші жағынан ол өте мейірімді, қайратты қыз болып өсті. Іс-әрекет айнасы мұны растады және судья Жахонға кінәсіз деген үкім шығарады. Парагон өзінің қорғаушыларымен келесі сот отырысына аттанады. Жолда Жахон анасына алған сыйлығы электрлік күріш пешін беріп үлгермегеніне қынжылады. Балалық шағында аналары оларға ескі қаңылтыр қазанға күріш пісіріп беретін еді, бірақ қазір қартайғаны соншалықты біраз қазанды күйдіріп тастаған. Сонымен қатар бұл күріш пеште анасына арналған тағы бір хат жасырылған болатын. Ганрим күзетшілермен байланысқа шығып, кейіпкерімізге оның анасы мен інісі тірі деп өтірік айтты. Бірақ ол күзетшілерге бар шындықты, Сухонгтың кекшіл рухқа айналғандығын және оны тез арада табу керек екендігін айтады. Ганрим Сухонгқа не болғанын білу үшін өткенге саяхат жасайды. Жігіт қаруы қауіпсіздік құлпынан шығарылған басқа солдатпен бірге күзетте тұрған. Әлгі жігіт Сухонгты құшақтай бергенде қару жігіттің ішіне атылып кетеді. Бұл оқыс оқиға болатын. Лейтенант жүгіріп келіп Сухонгты тірілтуге әрекет жасады, бірақ ешқандай нәтижесі болмады. Содан кейін ол патронды жасырып, солдатқа қылмыс ізін жасыруды бұйырады. Қиындыққа тап болмас үшін ол Сухонгтың денесін жерлеуді ұйғарды, бірақ өкінішке орай лейтенант жігіттің әлі тірі екендігін байқамады. Солдатпен бірге олар Сухонгты орманға сүйреп апарып, оған үлкен ор қазады. Осылайша байғұс жігітті тірідей көміп тастады. Парагон мен оның қорғаушылары мұзды шатқалдан өтіп бара жатыр. Жахон өзінің жасаған ұятсыз істері үшін сотталатын намыссыздық сотына барады. Бірақ біздің кейіпкеріміздің дұрыс адам болғандығы соншалықты, бұл сотта оны айыптайтын ешқандай себеп жоқ. Осы сәтте кенеттен мұз шатқалдары құлай бастайды. Жахон күзетшілермен бірге өлімнен 1 секунд бұрын аспалы көлікке мініп үлгерді. Олар аспалы көлік арқылы мұз блоктарына қамалған күнәқар жандардың жанынан өтеді. Хевен Маг абайсызда Жахонға кекшіл рухтың оның туған інісі екенін айтып қояды. Осы кезде аспалы көлік кабинасы топсаларынан үзіліп кетеді. Күзетшілер әрең дегенде кабинаға ілініп тұр. Жахон оларды өзінің өрт сөндіргіш жабдықтарындағы арқанның көмегімен құтқарып алады. Ал жерде болса лейтенант сыбайласын еңбек демалысына жіберіп үндемеу үшін ақша берді. Бұл кезде Сухонгтың кекшіл рухы әскери бөлімде айналып жүрді, ал Ганрим болса оның ізінен түседі.
Жахон күзетшілермен бірге көктегі көпір бойымен келеді. Бұл жол сатқындықтың үкіміне алып баратын. Тозақтың бұл бөлігіне басқаларды сатып кеткен жандар түседі. Оларды шыны торларға қамап, содан кейін жоқ қылып жібереді. Дегенмен біздің кейіпкеріміз өте адал адам болғандықтан, оған бұл жерлерден еркін өтуге рұқсат етілген. Ганрим Сухонгтың рухын дискотека клубында табады. Ол лейтенанттың артынан келіпті және оның үстіне үлкен шарды тастап жібермекші. Сухонг Ганримнен уақыт кеңістігі және порталдар арқылы қашады, бірақ бәрібір күзетшінің тұзағына түседі. Ганрим жігіттен пайдасыз зұлымдық пен кекшілдікті ұмытуды сұрайды, өйткені оның әрекеттері екі әлемге де зиянын тигізіп жатыр. Бірақ кекшіл рух оның сөздеріне мән бермейді, өйткені оны тірідей жерлеген, одан жаман не болуы мүмкін. Оның бойындағы ашу ызаның қаттылығы соншалықты бүкіл қаланы қараңғылыққа батырады. Осы уақытта қатардағы жауынгер лейтенантқа келіп, олардың қорқынышты қылмыстары туралы шындықты жасыра алмайтынын айтады. Содан кейін ол Сухонгтың үйінің алдына барып, анасына кенже ұлының бейіті орналасқан жер белгіленген картаны лақтырып кетеді. Жахон күзетшілермен бірге үлкен бір жардың шетіне келді. Бұл жерде оны қатыгезді құдайы соттайды. Хевен Мак Жахонды жарға қарай итеріп жібереді. Бұл сот отырысына тек қана осы жолмен кіруге болатын. Бұл уақытта жерде қатардағы жауынгер өз өмірін қиғысы келіп, арқанға асылып қалмақшы. Ганрим оның барлығын бақылап тұр. Бір кезде Сухонгтың кекшіл рухы пайда болып, күзетшіден бейшара жігітті құтқаруын сұрайды. Бұл үшін ол кек алуды тоқтатып, тыныштықпен басқа әлемге кетуге уәде береді. Күзетшілерге тірілер әлеміне араласуға тыйым салынады, бірақ Ганрим бұл тыйымды бұзып, жауынгерді құтқарды. Осыған байланысты о дүниеде тепе-теңдік бұзылады және Жахон күзетшілермен бірге үлкен тастардың астында қалып кете жаздайды. Кейіпкеріміз ақыр соңында қатыгездік сотына түседі. Оған інісін ұрды деп айып тағылып отыр. Тастан жасалған мүсіндер оған сонау өткеннің оқиғаларын көрсетуде. Кейіпкеріміз сол күнді еске алады. Анасы бөлмеде еденде ұйықтап жатқан сәтте ол інісін ұрып соғады. Сол түннен кейін олар ешқашан сөйлеспейді. Өйткені Жахон ертеңіне таңда үйден қашып кетті. Қылмыскер жәбірленушіден кешірім алмағандықтан қатыгезді құдайы оны кінәлі деп жариялап, оны тозаққа жіберуге дайындалады. Хевен Мак Ганримнен көмек сұрайды. Сол сәтте ол Сухонгпен бірге оның қабірінде еді және жалпы сот отырысын талап етуді бұйырады. Біздің кейіпкеріміз күзетшілермен бірге шөл далада келе жатыр. Бұл жерлердің барлығы құрметсізді құдайының аумағына кіреді. Дәл осы жерде Жахон жер асты әлемі патшасының жалпы сотынан өтуі керек. Ал Ганрим болса басқа әлемге барар жолда Сухонгқа еріп жүр. Жігіт күзетшіге ағасы оны ұрған түнді айтып береді. Шын мәнінде бұл жағдай оның түн жарымда оянып кетіп, ағасының анасының басында жастық ұстап тұрғанын, оның өмірін алмақшы болып жатқандығын көргені үшін болды. Шөл далада келе жатқан Жахон сол сәтте анасында, інісінде, өзінде өлтірмекші болғандығын мойындайды. Өйткені анасы ауырып жатыр, олар кедей, өмірлерінде ешқандай жақсы нәрсе жоқ еді. Сол үшін де Жахон үйден қашып кетіп жұмысқа кірді және де анасына ақша мен өз өмірі туралы ұзын-ұзын хаттар жіберіп тұрды. Жахон мен Сухонгтың анасы ұлын тауып беруін өтініп, баннер ұстап, күнде әскери базаның қақпасына барады. Әскерилер оны әдетте қуып жібереді, бірақ бұл жолы ол амалдап ішке кіреді. Әйелді әлгі лейтенант көріп қалады, ол оған дөрекілік танытады, ал қолындағы таңбалы картаны көргенде, оны қатты итеріп жібергендігі соншалықты бейшара әйел есінен танып қалады. Мұны шеттен көріп тұрған Сухонг ашуланып, қайтадан кекшіл рухқа айналды. Ашуланғаны сонша ол әскери бөлімде нағыз дауыл көтереді. Дауылдың қатты болғаны соншалықты өлілер әлеміне де әсер етеді және де Хевен Макты жерге лақтырып жібереді. Ал Жахонмен тек Докчун қалады. Біздің кейіпкерімізді құм тартып бара жатады. Шарасыздықтан айғайлаған Докчунның даусы тірілер әлеміне жетіп Сухонгқа естіледі. Бұл оны
тыныштандырып, дауыл басылады. Ал тозақта соңғы сот жалпылама сот отырысы басталады. Судья жер асты әлемінің патшасы Юмра ол дереу айыпты үкім шығаруға ниетті және қорғау құқығын бермейді. Токчун көзінде жаспен судьяның сөзін бөліп, шешімін қайта қарауды өтінді. Патша әрекет айнасын көтеріп, қорқынышты шындықты білді. Жахон жастықпен жанына келген сәтте анасы ояу болатын. Кейіпкеріміз өз жазасын қабылдауға дайын және де бір ғана нәрсе сұрайды, анасын көріп кешірім сұрау. Бірақ жер асты патшасы одан бас тартады және кейіпкерімізге үкім оқылады. Ал Ганрим бұл кезде Сухонгты анасының түсіне жібереді. Жігіт судьяның киімін киіп, анасының алдына шығып, оны аспан сотына жұмысқа алғанын айтады. Олар Жахон қашып кеткен күнді еске алады. Әйел оны ештеңеге кінәламайтындығын және ұлдарын қатты жақсы көретіндігін айтады. Жер асты әлемінің патшасы Юмра мұны көріп, анасы оны кешіргендіктен бұл енді күнә болып саналмайтынын, яғни Жахонның ақталғанын, оның қайта туылуы мүмкін екенін хабарлайды. Ганрим жеткізушінің кейпінде Жахонның анасына күріш пісіргішпен ұлының қатын жеткізді. Әйел қатты оқып күлімдейді. Күзетшілер де қатты қуанады, өйткені 49-шы жан Парагон Сухонг тозақ табалдырығында пайда болады. Олар тезірек қайта туылу үшін Юмра патшасына қарсы күресуді шешеді. Осымен фильм аяқталады. Достар, мен өлімнен кейін бізді не күтіп тұрғандығын білмеймін. Әйтсе де тірі кезімізде жақсы амалдарымызды көбейтуге тырысайық демекшімін. Егер сіздерге фильм ұнаған болса, әдеттегідей оны комментарийда 1-ден 10-ға дейін бағалап кетіңіздер. Және де осы секілді қызықты фильмдердің көбірек шығуын қаласаңыздар, осы видеоға лайк басып, каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Келесі видеоларда кездескенше аман сау болыңыздар.